Күніне мың бәлеге жолықсаң да, сонда да күдер үзбе, бір Алладан деген ағайын. Мына Ысқбековтер әулеті, Артықбай көкеміздің баласы, мына Мұхит бауырымыздың елден бата алу көкпар тойы. Той, той қаласа берсін ағайын мына. Алла қошқардай егіз ұл берсін келіннің етегіне. Осы көпшіліктің батасы қабыл болсын ағайын. Қадіріңді білетін қайда ағайын, сәйгүлігі сақадай тойға дайын, қарапайым қаймана қайран халқым ықылас, пейіліңнен айналайын деген мына. Осы көпшіліктің рахмет мына көпшілікке. Қандай суық болса да, қар болса да мына тойға тамашаға келіп атқандарыңызға мына тойхананың атынан көптен көп рахмет айтамыз мына. Низкий поклон. Алланың нұры жаусын баршаңызға. Міне өгіз алды тай тоғыз барып аласыз. Түйе бастаған тоғызды келіп аласыз ағайын міне. Әрекетіңді жаса. Рамазан шабандоз көтеріп жатыр міне, көтер. Ай, бәрекелді Рамазан шабандоз. Бәрекелді міне. Жас балуан жас бері. Отыра береді міне міне. Міне жирен қасқат Рамазан шабандоздың тақымында кетті. Мәреге турала, мәреге турала. Тай бастаған тоғыз ағайым. Әбдіразақ атаның немересі, бәрекелді есеп мұны. Төменгі мәреге Әбдіразақ ақсақалдың немересі, Ескендір палуанның баласы, жас палуан жас пері Рамазан шабандоз тастады мінекей ағайын. Тай бастаған тоғыз.